Әжіқтайыр, қарыш-қарышына құлақ қалды. Мә, қара. Қара қалай күшті. Мә, сан қаранау не істеп жүр? Әжіқтайыр, ана тартпада ноутбуктың қуаттағысы тұр. Соны тоққа қосшы. Жарайды. Есултан, нас теме қалыпты. Енді не істейміз? Мүмкін өзіміз жөндеп көреріміз. Жоқ, өзіміз жөнде алмаймыз. Одан да Дәулет ағадан сұрайық. О, Есултан, қалайсың? Жақсы, Дәулет аға, біз ноутбукте мультфильм көре алмай отырмыз. Не болып қалды сендерге? Ноутбуктың қуаттағышы сынып қалды. Онда мультфильмді қоя тұрыңдар да бұзылған затты әкелеріне үйдегі үлкендердің біріне көрсетіңдер. Өзіміз жөндей алмаймыз ба? Жоқ, оны өздерің жөндей алмайсыңдар. Жалпы кез келген заттың бұзылғаның немесе сынғаның байқасаңдар, міндетті түрде үйдегі үлкендерге айту керек. Ал жалпы электр желісіне қосылатын заттарды пайдаланғанда абай болған дұрыс. Тіпті андағы ноутбуктың қуаттағышын тоқ көзіне қосып көргендерінің өзі дұрыс болмаған екен. Естерінде болсын, Ерсултан, ашық тұрған тоқ көзіне мүлде жақындауға болмайды. Одан тоқ соғады. Сосын телефонды қуат көзіне қосып қойып, онымен ойнауға немесе оның қасында ұйықтап қалуға болмайды. Ол өте қауіпті, телефон қызып кетсе, өртеніп кетуі де мүмкін. Тағы бір қатаң ескертетінім, ас үй пешіне де жоламағандарың абзал. Балалар арасында ойнап жүріп, байқамай пештің қыздыратын тетігін басып, қосып кететін жағдайлар көп кездеседі. Бұның арты оқыс жағдайға келіп соғуы мүмкін. Сондай-ақ тоңазытқыш, өтік секілді заттардың да балалар үшін қауіпті құралдар екенін естен шығармаңдар. Жарайды, біз ноутбукты бұлай қоя тұрамыз да, әкем келгенше бір ойын ойнай тұрамыз. Ойыннан бұрын тағы бір қатар ережелерді есте сақтап алыңдар. Жарайды, онда біз сізді тыңдап тұрмыз. Жаңа мен айтқан техникалық жабдықтардан бөлек, сіріңкеменде ойнауға болмайды. Өрт тілсіз жау дейді. Тез тұтанып, үлкен жалынға айналып кетуі мүмкін. Үйден түтіннің иісі шықса, болмаса бірдененің өртеніп жатқанын көрсеңдер, бірден үлкендерге айту керек. Ең бастысы, өрт шыққан жағдайда өрт сөндіру қызметіне бірден хабарласу керек. Оның нөмірі 101. Жақсы, Дәулет аға, кеңестеріңізге рахмет. Енді менің соңғы кеңесімді де тыңдап алыңдар. Бұл тағда қандай кеңес? Көп мультфильм көре бермей, арасында мынандай кітаптарды да оқып тұрыңдар. Жарайды, сау болыңыз, Дәулет аға. Әбілқайыр, жүр кеттік. Әкем келгенше кітап оқи тұрайық. Жарайды. Дәулет ағаларың айтқандай, электр желісіне қосылатын заттарды пайдаланғанда абай болған дұрыс. Естеріңде болсын, ашық тұрған тоқ көзіне жақындауға болмайды. Одан тоқ соғуы мүмкін. Сосын телефонды қуат көзіне қосып қойып, онымен ойнауға немесе оның қасында ұйықтап қалуға болмайды. Ол өте қауіпті. Телефон қызып, өртеніп кетуі мүмкін. Тағы бір қатаң ескертетінім, ас үй пешіне жоламағандарың жөн. Балалар арасында ойнап жүріп, байқамай пештің қыздыратын тетігін басып, қосып кететін жағдайлар көп кездеседі.
бұның арты оқыс жағдайға келіп соғуы мүмкін. Үйден түтіннің иісі шықса, болмаса бірдеңенің өртеніп жатқанын көрсеңдер, бірден үлкендерге айту керек. Ең бастысы, өрт шыққан жағдайда өрт сөндіру қызметіне 101 нөмірі арқылы хабарласу керек.